Жаңа спорт кешенінің салтанатты ашылуын төлебеліктер көптен күткен болатын. Ауылдағы балалардың бос уақытын тиімді пайдалануға жағдай жасалғанына риза. Өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев өз кезегінде жастарды салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылдануға шақырды. Спорт, қайта. Спортпен айналысу керек. Дене шынықтыруды керек. Мінекей сондықтан біз бұл салаға өте үлкен маңыз беріп отырмыз. Бүгін мынау жас мектеп түлектері өздерінің логотиптерін өздері жасап, керемет жарыс ұйымдастырып отыр. Логотиптерін қарасаңыздар, міне анау жаңағы талапты нұржа бар дейді. Бәрі міне кілең көкжалдар, арыстандар, бөрілер, арландар. Құттықтау сөздерден кейін ойын басталды. Алаңға Шымкент пен Төлебе ауданының командалары шықты. 15-16 жастағы мектеп оқушылары арасында баскетболдан жарыс басталды. Ойыншыларға қолдау көрсететін топ та осында. Өз-өзіне әр жасқа келген сайын күш қоса береді, ашылады, ойнай білет, көріне білет, бір орында қалып тұрмайды да өсе береді. Немересін қолдауға Әтірхан Шыңғысбаев та келіпті. Мынадай кешеннің ауылда ашылғанына әуес келген ауданның құрметті азаматы ардагер самбашы бүгінгі жастарға бар жағдайдың жасалып жатқанын айтады. Алматыда оқып жүрген кезіміздің өзінде мұндай спорт кешені болмайтын ол кезде. Совет одағы. Біздің өзіміз бір жаман подвалдың астында бір кішкене тар қапаста 30-40 бала сөйерді заниматься ететін біз спортпен. Ал мынандай спорт залдың салынуы ел үшін үлкен қуаныш деп ойлаймын. Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында бой көтерген кешенде спортшыларға барлық жағдай жасалған. Демалыс орны, массаж кабинеттері мен үстел теннисі залы қарастырылған. Облыс әкімдігіндегілер бұл тек бастамасы. Мұндай спорт кешендері өңірдің барлық аудандарында болады дейді. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.